Жас таланттарды жинаған Жайдарман. Облыстық жоғары лига ойындарында 10 команда бақ сынаспақ. Ойыншылар әзіл аралас, қоғамның өзекті мәселелерін де қозғады. Кезеңдерден өтіп, Әділқазы алқасы мен көрерменнің патша көңілінен шыққан командалар республикалық сайыста өнер көрсетуі мүмкін. Биылғы Жайдарман ойындары өзгеше форматта өтпек. Жеңілген командалар жарыс жолынан шықпай, финалға дейін өнер көрсетуге мүмкіндік алды. Сондай-ақ, қазылар алқасы мүшелері тәлімгер болып, ойыншылармен бірге жұмыс істейді. Мұнда жеңімпаз атанған геолог командасы жаңа құраммен бақ сынамақ. Мен өзім сол 7-ші жастан бастап КВН саласын ойнап жатырмын. 2021 жылы 3-ші орын алдық Атырау облысының лигасында. Сосын 2022 жылы чемпион болдық Атыраудан осы, бірінші орын алып. Осын келесі жыл, 23 жыл тағы да чемпион болды, екінші мәрте. Ойлау жағынында да айдарманшылар қарапайым адамдарға қарағанда басқаша ойлайды. Таған кезде сахнадан қысылатын болдым, ұялатын болдым, халықтың алдына сөйлеп. Сөйлеу былай тұрсын, андай өзім дұрыс көрсете алмай. Қазір Аллаға шүкір бар енді, өзгеріс бар. Жас ойыншы Жайдарманнан кейін әнші болғым келеді дейді. Командалар арасында алғаш рет сахна табалдырығын аттағандар да бар. Соған қарамастан көрерменнің көңілінен шығуға талпынып бақты. Бүгінгі Жайдарман ойындары өте керемет басталды. Ең бірінші бастауын асабалар құрамасы ашты. Олар бүгінгі ойында өте жақсы нәтиже көрсетті. Алдағы болып жатқан ойындарға қатысушыларға сәттілік тілеймін. 1-8, 1-4 және де жартылай финал, толық финал ойыншыларына сәттілік тілеймін. Өзім Қарабау командасының жанкүйерімін. Рахмет. Жайдарман дами берсін. Атырау қаласы бойынша Жайдарман қазір жоғары деңгейде дамып жатыр. Себебі басқа қалаларға бізде тоже және де шығып жүрік сапарға. Ол жақтың Жайдарманмен салыстырғанда Атыраудың Жайдарманы кішкене дамыған. Себебі Атырауда бұрын соңды халық көп болмайтын еді. Қазіргі таңда жастар Жайдарманды көп қолдап, Жайдарманға келіп жатыр. Өңірде талантты жастар көбейіп, Жайдарманның деңгейі көтеріліп келеді. Оларға облыстық ішкі саясат басқармасы мен жергілікті тәжірибелі ойыншылар да қолдау көрсетіп отыр. Лаура Кисметова, Нұраман Самиғоллаев, жаңалық қызметі.